Солтүстік Қазақстан облысы Донецкий ауылы тасқынның екінші толқынына тап болуы мүмкін. Бұл туралы төтенше жағдайлар қызметкерлері хабарлап отыр. Естеріңізге сала кетсек, кеше күннің күрт жылынуынан еріген қар суы елді мекендегі 55 үйді басып қалған болатын. Оқиға орнына жеткен құтқарушылар қауіпті аумақтан 200-дей адамды көшірді. Су ағысының күштілігі соншалық, мамандар арнайы техникамен Тайынша, Чкалов тас жолын екі жерден жууға мәжбүр болған. Қазіргі уақытта Донецкий мен Подольский ауылдарында жарық өшірілді. Мұнда 30 шақты техника жұмыс істеп жатыр. Оларға Астанадан келген жедел құтқару тобы қосылды. Қазір 200 бас қарамал пункт временного размещения апарылды. 237 шошқа, 134 қой и 6 жылқы ТО Донецкийдің шаруашылықтың маңайына қоршауына қоршауда тұр. Құтқарылған адамдар бәрі елді мекенде, қасындағы Подольский ауылында, туыстарында бәрі. Мы не ожидали. Мы все пошли на работы. Былай болады деп ешкім ойламады. Таңертең жұмысқа кеткенбіз. Тасқын туралы көршілер хабарлады. Келсек үйдің іші су, барлық техника күйіп кетті.